Бүгін өңірдегі әдеп жөніндегі өкілдер тұрғындардан келіп түскен сұрақтарға жауап берді. Төрт түрлі мекеме өкілдері осыған дейін электронды поштамен және телефонмен келген өтініштерді қарап, жауабын берді. Сондай-ақ отырысқа арнайы келген екі тұрғынның шағымы тыңдалды. Өкілдердің айтуынша, халық өз құқығын жақсы біліп, әр жерде талап етуі қажет. Қандай да бір мемлекеттік мекемеден жауап ала алмаса, электронды түрде шағымын Нұр Отан партиясының қоғамдық қабылдау бөліміне жолдап, жазбаша тапсыра алады. Маңғыстау облысы көліктік бақылау инспекциясының, экология департаментінің, мүлік және жекешелендіру департаментінің, метрология департаментінің өкілдерімен бірлескен әдеп өкілдерінің халықтың назарына арналған іс-шара болып есептелінеді. Бүгінгі қазіргі өткен іс-шара тақырыбында көптеген сұрақтар қойылды. Мысалға жолаушылар вагондары бойынша біздің пайдалануда жүрген жолаушылар вагондары шынын айту керек, ескі, мерзімі ұзартылған Маңғыстау облысында жолаушы вагондары пайдалануда. Қазіргі таңда біздің елбасымыздың рухани жаңғыру көліктік логистикасы тиімділігін арттыру бағытында көптеген іс-шаралар жоспарлануда,